Кәді қосылған запеканка дайындаймыз. Ол үшін бізге кәді, картоп, пияз, жұмыртқа, сыр, дәмдеуіштер, май және ұн қажет болады. Осылай кәдіні, картопты, сырды өткіштен өткізіп аламыз. 3 жұмыртқамызға майымызды, дәмдеуіштерді қосып, ұнымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Бір келкі масса шыққанша осылай жақсылап араластырып аламыз. Дайын болған сместі кәді, картоп, сыр қосылған массаға құйып, жақсылап араластырып аламыз. Енді осы массамызды пештің табасына салып, бір келкі етіп жайып шығамыз. Мен астына пергамент төседім, жабысып қалмасы үшін. Енді осы массаны 180 градуста беті қызарғанша пісіріп аламыз. Запеканкамыз дайын. Дайындап көріңіздер, өте дәмді. Ас болсын.